Армыстар эфирде шарайна жаңалықтары студияда мен Ергелді Тілеуқұл. Шығыс Қазақстан облысы COVID-19 ауру бойынша Алматы мен Нұр-Сұлтанды басып озды. Бір тәулікте облыста коронавирустық инфекцияны 170 адам жақтырды. Жаңа жағдай бардың ішінде 41 Өскеменде, 29 Риддерде, ал 25-і Семейде. Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильиннің бұйрығына сәйкес семейлік 3-1 Чернобыльді ардагерлері азаматтық борышын адал атқарған үшін төтенше жағдай ерлігі үшін медальдармен марапатталды. Шараға жоламан ардагерлер кеңесі, Ағылпа аналар қоғамдығының мүшелері, Чернобыльдік ардагерлер мен Семей қалалық төтенше жағдайлар басқармасының бастығы қатысты. Өткізілген кездесудің басты мақсат мүддесі ерлік көрсеткен азаматтарды ұмытпау, кейінгі жастарға дәріптеу және насихаттау. Ал 3-1 Чернобыльдік ардагерлерді Семей қалалық төтенше жағдайлар басқармасының бастығы Бақытбек Байбуров марапаттады. Төтенше жағдайда азаматтарымыз қызмет еткен, және біз былтырдан өздеріңіз білесіздер. МЧС министріне Чернобыльдің ардагерлерін қосқан. Сондықтан биыл сол Чернобыльдің ардагерлері, үш азамат төтенше жағдайдағы ерлік үшін медальмен марапатталып, қазір соны төтенше жағдай басшысы ұсынуға келді. Оған Алиев Сейітқазы деген азамат алып жатыр, Бейсенбинов Қали деген азамат алып жатыр, және мен Мұхамеджан Ырысқали. Осы Чернобыльда болған азаматтар төсбелгімен марапатталып жатыр. Айта кетейік, бүгінде Семейде халықтың қамын ойлап, түрлі түйткілді мәселелерді шешуге атсалысатын бірнеше қоғамдық ұйымдар бар. Солардың бірі Ағылпа аналар қоғамдық бірлестігі. Татулықтың нышаны ретінде бүгінгі шарада облыстық Чернобыль ардагерлер қоғамдық бірлестігінің төрағасы Рысқали Мұхамеджанов, көп балалы аз қамтылған отбасылардың жетекшісі Анар Сүлейменованы және қоғамдық ұйымның өзге де мүшелерін мадақтау грамотасымен марапаттады. Айдахметбек Төлетітқазинов, Сұңқар Толымхан, ТВК6 телеарнасы. Бүгін Семейде шаршаманда қарсылас шақ келтірмеген есімдерін күллі қазақ еліне танытқан жас спортшыларды қарсы алды. Жақсы Ошкенбіров атындағы нөмір 1-ші облыстық олимпиада резервінің балалар мен жасөспірімдер мектебінің тәрбиеленушілері еліміздің 149 жасөспірімдерінің арасынан үздік екендіктерін дәлелдеді. Бокстан жасөспірімдер арасындағы Қазақстан чемпионатының құрмет тұғырын екі семейлік иеленді. Оның бірі алтын жүлделі Амирхан Шылбырбаев және қола жүлделі Ерасыл Аманғалиев. Олардың жаттықтырушысы Жанболат Жұмағұловтың айтуынша, жеңіс оңай болған жоқ. Бұл ұзақта қажырлы жаттығулардың жемісі дейді. Әрине, бірінші орынға ие болғанымыз үлкен қуаныш. Менің бір оқушым чемпион болса, екіншісі Қазақстан чемпионатының қола жүлдегері атанды. Онда күллі Қазақстанның ең мықты деген спортшылары шаршаманда бақтарын сынады. Бұған дейін бізде үлкен іріктеу өтті. Финалға шығу үшін лицензия болды. Міне финалда менің екі тәрбиемдегі спортшы да алдыңғы қатардан көрінді. Амирхан сондай ауыр және үлкен қажырлы еңбекті талап ететін 3-1 жекпе-жек өткізді. Қарсыластар Головкин мен Сапиев шыққан бокс державасы орналасқан Қарағандыдан болды. Амирхан Маңғыстау облысының спортшысын жеңді. Қысқаша айтқанда, батыр. Амирхан Шылбырбаев 16-шы мектептің 9-шы сынып оқушысы. Жастайынан спортқа қызығып, былғары қолғап шебері болуды армандаған. Қазірде сабақтан тыс жаттығу алаңына асығып, мақсатын айқындаған жас спортшының ендігі жоспары Азия мен әлем чемпионы атану. Город, область, на область. Бұл жекпе-жекке ұзақ дайындалдық. Алғашында қалалық, облысаралық жарыстардан өттік. Биыл мен өте жақсы дайындалдым. Сондықтан мақсатыма жетіп, міне Қазақстан чемпионы атандым. Қиындықтар болғанымен, енді оларды да еңсердік. Амирхан үйдің үлкені. Әкесі Әзілхан мен Лаура Шылбырбаевтар тұңғышынан күтер үміті зор. Өйткені оның бойынан сәби кезінен жеңіске деген құлшынысын, қайтпас қайсарлығын байқаған ата-ана бірден бокс үйірмесіне жазған. Қазірде Амирханның қыл қолғап шебері атануына бірден бір себепкер оның әкесі. Өйткені ол кісі де спорттан алыс емес көрінеді. Ол өзінің ерік жігерін, нағыз ер адамға тән мінезін көрсетті. Бокспен айналысып, жыл бойы облыстық деңгейдегі жарыстарға қатысып, өз нәтижесін жеңіске деген ұмтылысын көрсетті. Бұған дейін Амирхан Астанада өткен республикалық турнирде жеңімпаз атанған болатын. Жаттығушыларға дайындағандар үшін, рухани қолдағандар үшін алғыс айтқым келеді. Жеңіске деген құштарлық балалардың кішкентай кезінен басталады. Олимпиада чемпионы немесе жүлдегерлерін алып қарайтын болсақ, олар кішкентай кездерінен спортшы болуды, жеңіске жетуді қалайды. Айта кетейік, Ринг спорт мектебі бүгінде талай мықты спортшылармен шаршы алаңда бәсекеге түсе алатын чемпиондарды тәрбиелеуде. Ал спорт мектебінің жеңіс бұрышы қалалық, өңірлік және облыстық маңызы бар алтын медальдармен қоса енді республикалық деңгейдегі жарыстың бас жүлдесімен толықты. Айдахметбек Төлетітқазинов, Сұңқар Толымхан, ТВК6 телеарнасы. Семей қаласының төтенше жағдайлар басқармасында өткен брифингте құтқару қызметтері мен тұрғындардың қысқы кезеңге дайындығы мәселелері талқыланды.
Басқарма жұмысшылары күн сайын қала мен қала сыртындағы жолдарды тұрғылдалды. Постоянно основе ежедневно осуществляется мероприятие по основным пунктам планов. Тұрақты түрде төтенше жағдайларды басқару бөлімі басқа индермен, әкімдік, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімімен бірлесіп, күнделікті шараларды жүзеге асырады. Жолмен жабдықтау нысандардың апатсыз жұмысына, көмірдің жеткізілуіне бақылау жасады. Осылайша олардың барлық әдеттегідей жұмыс істейді. Сондай-ақ облыстық, республикалық және жергілікті маңызы бар жолдарда арнайы техникалардың жұмысына күнделікті бақылау жүргізіледі. Оның ішінде қарды шығару үшін. Яғни біз күн сайын барлық ұйымдардың қорытындысын аламыз. Жұмысқа қанша және қандай жабдықтар кетеді, қанша қар шығарады. Біз мұны су тасқын оқиғаларына дайындық ретінде талдаймыз. Жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің мәліметінше қысқа күтімге 99 миллион теңге бөлінген. Оның 5 миллион 124 мың теңгесі жергілікті жолдарды ұстауға бөлінген. Қалалық жолдарды күтіп ұстаудың жалпы ұзындығы 258,1 шақырымды құрайды. Ал жергілікті маңызы бар жолдардың ұзындығы 197 шақырым. Жергілікті автомобиль жолдарының күтіп ұстауды Зеленстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, ал қыста Зеленстрой және Азон қосалқы мердігерлер болып табылатын Семей тазалық жауапкершілігі серіктестігі жүзеге асырады. Төтенше жағдай басқармасы өкілдері өткен қысын тәжірибесіне сүйенсек, қаңтар мен ақпан айларында ғана Семей аймағының тас жолдарында 100-ден астам көлік тұрып қалғанын айтты. Құтқарушылар мен жол ұйымдары қар құрсауынан 27 адамды құтқарды. 200-ден астам адамға көмек көрсетілді. Олардың арасында жүкті әйелдер мен балалар болды. Сондықтан қыс мезгілі қарсаңында құтқарушылар бұқаралық ақпарат құралдары арқылы қала тұрғындарына 112 құтқару қызметі жіберген SMS хабарламаларды назарға алуды сұрады. Әсіресе басқа жерге баруды жоспарлаған кезде. Бұл жазатайым оқиғаларды болдырмау үшін қажет. Семей қаласы төтенше жағдайлар басқармасы басшысының орынбасары Ернар Жалилов тәжірибе көрсеткенде автомобиль жолдарында әсіресе бақылау бекеті жоқ жерлерде тіпті қатты боран болған жағдайда да адамдар екі бағытта қозғалады, көлік ағыны тоқтамайды. Бұл әсіресе Көкентау бағытына қатысты деді. Бірақ құтқарушылар дауылды жел, қарлы боран мен көктайғақты алдын ала ескерту үшін әлеуметтік желілер мен бұқаралық ақпарат құралдарының көмегіне жүгінуде. Автокөлік иелері қысқа қозғалысқа дайын болу керек. Күрек, арқан, өрт сөндіргіш, фен, жылы киімдер, қосымша жанармай, әрине арнайы медициналық көмек қобдишасын сақтау керек. Өздерінің және жолаушылардың қауіпсіздігі үшін. Мұзды балық аулауға әуесқойларға құтқару желеті қажет. Ересек ер адамдар балыққа әуестенгені соншалық қауіп туралы мүлдем ұмыт кетеді. Алғашқымыз өте қауіпті және сенімсіз, кейбіреулер оған көліктермен барады, деді Ернар Жалиев. Төтенше жағдайлар басқармасы мамандары атап өткенде құтқарушылар кез келген қиындыққа жедел жауап беруге дайын. Барлық қызметтердің өз кезектері бар, бірақ қала тұрғындары өздерінің қауіпсіздігін ұмытпау керек. Ергет Тілеуқұл, Марат Сағымбаев, ТВК Алтарнасы. Семейден Павлодарға келген әйел кішкентай баланы суықта қалдырды. Толығырақ Павлодар облысының полиция басқармасы айтты. 26.11.2020 года в 20:40 часов 26 қараша күні сағат 20:40-та полицияға Павлодардағы автовокзал трамвай аялдамасының орнында 8-9 айлық бала табылды деген хабарлама келіп түсті. Тексеру кезінде баланың көзге көрінетін жарақаттары табылған жоқ. Дереу барлық аумақтық және шекаралық аймақтарға іздеу туралы ақпарат жіберілді. Барлық жақын көшелер пысықталды, куәгерлермен сұхбат жүргізілді. Жедел және учаскелік полиция қызметкерлері қысқа уақытта көп жұмыс жасады. Нәтижесінде учаскелік инспекторлар жедел түрде 32 жастағы Павлодарлықтың басқаруымен Toyota Camry автокөлігін тоқтатты. Оның айтуынша, индрайвер мобильді қосымшасы арқылы клиенттерді тасымалдаумен айналысатындығы анықталды. Бұл күні ол Семей қаласына Павлодар қаласына балалы әйелді алып келді. Ол келгенде оны автобекетке тастап кеткен. Полиция әйелдің тұрмысқа шықпағанын, оның кәмелетке толмаған екі ұлының бар екендігін түсіндірді. Үлкен ұлы екі бассызды әжесімен бірге тұрады. Әйел алдын ала ұлын тастап кетуді жоспарлаған. Жедел жәрдем дәрігерлері қарағаннан кейін кішкентай бүлдіршін Павлодардағы ауруханаға жеткізді. Ергет Тілеуқұл, Марат Сағымбаев, ТВК Алтарнасы. Қыс келіп мерзім ауысқанда аңғұстар мен өсімдіктер, хайуанаттардың көптеген түрі ерекше күтімге мұқтаж болады. Бірінің тамақтану рационы өзгереді, енді бірі қысқы ұйқыға кетеді. Қаламыздың биология орталықтарының бүгінгі ахуалын әріптесім Айда Ахметбек біліп қайтты. Семей қаласының биология орталығында бүгінде жыртқыш аңдардың алуан түрі, құстардың 40-қа жуық түрі бар, әрі оларға күтімде әртүрлі жасалады. Мәселен, ағымдағы жылы құс тұмауының салдарынан құстар сырттан ішке 3 айға ерте кіргізілді. Кейін ауа температурасының төмендеуіне байланысты жыл ауа райына үйренген хайуанаттар, мәселен, теңіз шошқалары, сәндік қояндар, балықтар, маймылдар, дикобраздар да ішке ауыстырылды. Ал іштегі температура міндетті түрде 20 градустан аспауы тиіс, өйткені талап осындай. Ал биологиялық орталықтың маманы Сұлуша Шылтабаеваның сөзінше, әр жануар олардың тілі басқа, көңіл күйлері де құбылмалы. Сондықтан осындағы 40-қа жуық маман жануарлардың жағдайына мұқият қараймыз дейді. Тамақтар ауысады ғой. Ауысқан кезде бізде зоологтар бар, орнитологтар бар. Солар рацион бойынша тамақтарын қысқаға кезге өзгертеді. Енді күні бойы жануарлар мынандай вольерде тұрғаннан кейін әртүрлі тамақты
жеймін көбейтеді, сосын жалпы тағамдарды бәрін өзгертеді, сондықтан күні екі рет тамақ беріп отырады. Күтетін жұмысшылар қарап тұрады, енді жай ғана тамағын ғана бермейді, енді жағдайына да қарайды. Ол жағдайын қарағанда бізде ветврач бар. Ветврач өзінің тәрмесінен қараған кезде, енді жеген тамағына дейін қарайды, сосын бірін-бірінің арасында міне қандай қарым-қатынас бар, соға дейін. Сол бәрі жалпы енді күтімге байланысты. Ең біріншіден енді қыста ұйықтайтын жануарлар бізде бар, ол аю мен борсықтылар. Оларға күздің кезінде рацион бойынша біз тамақты кішкене көбірек береміз, олар май жинап, сосын қысты жақсы ұйықтап шығу керек. Енді қазір бірақ жылы болып тұрғанына қарамастан, біздің айымызды Гришан бәрі біледі, ол қазір ұйықтауға дайындалып жатыр. Зита андасанда енді күнде тамақ ішуге кіріп отырады. Соған қарамастан тамағын кішкене азайтып, олар қаңтар бойы ұйықтайды. Наурызда оянса, ертерек егер жылы болса, сол кезде тамақты қайтадан көбейтеміз. Ай сайын енді өзгертіп отырады. Оған енді бізге жауапты зоолог бар, сол кісі ай сайын рацион жасап отырады, тексеріп отырады. Сосын тамақ беретін күтуші жұмысшы бар, ол енді қарап отырады, тамағын күнде екі рет, екі мезгіл берген кезде енді аппетитіне байланысты. Хайуанаттар паркінде бүгінде балалар жүйелі түрде орталықта өмір сүретін жануарлар мен құстарға күтім көрсету, оларды тамақтандыру ережелері туралы таныса алады. Педагогтар мұнда оларды экологиялық, эстетикалық бағытта тәрбиелейді. Алайда карантиндік шаралардың қатаңдауына байланысты дәріс онлайн түрде жүргізілу үстінде. Мамандар алдағы уақытта барлығы реттелсе, балалар баяғыша қаз қалпында биологиялық орталыққа келіп, жануарлармен тілдесе алады дейді. Айдахметбек Дәулет Қазиновтың қатысуымен ТВК6 телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай, амандықта жүздескенше.